екібастұздың жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар орталығы ішкі көші қон бағдарламасы бойынша үлестірілуі өтті ес, 15 15 пәтерді өз қызметкерлері мен туыстарына беріп жіберген ал олар бұл басманаларды жекешелендіріп алуға әрекет жасаған Спайлашым жемқорлыққа қарсы ұсқимыл департаменті араласқан соң мемлекет мүлігі кері қайтарылатын болды состав жилищной комиссии баспана беруге жауапты комиссия құрамында жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мамандары ғана болған қоғамдық үйім өкілдерін кіргізбеген шешім қабылдау кезінде камераны сөндіріп қойған себебі пәтер берілген адамдардың мемлекеттік бағдарлама жеңілдігін пайдаланатындай еш құжаты болмаған бұдан бөлек орталық қызметкерлері шағын бизнесті дамытуға арналған мемлекет қаржысын талан таражға салған қайтарылмайтын грант бөлу кезінде кәсіпкерлермен алдын ала келісіп өздеріне пайыздық үлес қалдырып отырған Үкілетті орган бюджетке келтірілген шығын көлемін есептеп жатыр